Бізге пенделерге нығмет берілгенде, сол нығметке алданып қалып жатады екеміз. Нығметке қатты қуанамыз. Бірақ сол нығметке қатты сеніп қалмайық. Өйткені бір күн келгенде, сол нығметтен айырылып қаламыз. Нығметке емес, сол нығметті берген Алланы еске алып қуануымыз керек екен. Алла өзінің бұйрықтарын орындап, қайтарған тыйымдарынан қайтқан адамға көп деген жақсылық пен сауапты уәде етті. Сол сауап пен жақсылықты ойлай бермей, соны беруші Алланы көп еске алсақ. Таңғы намазға тұрсақ, сол құлшылықты нәсіп еткен, бізді ұйқыдан тұрғызған Алланы көбірек еске алайық. Мұқтаждарға садақа беріп жатқанда, садақаның сауабын есімізге алғаннан гөрі, сол мұқтажға садақа беру керектігін көңілімізге салып, бізді сараңдықтан сақтап қойған Алланы еске алсақ, жақсырақ болады екен.